50 жыл алтын тойға шақыру. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерей тойға, келіңіз, шалқып тасып, тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын, туыс, құда, жекжат, дос жарандар, нағашы жиен, бөлелер, көршілер, сіздерді таудай әкеміз Шалқарбек пен аяулы анамыз Бақытгүлдің 50 жыл алтын тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 29 маусым 2024 жылы сағат 13.00-де, мекен жайымыз Шу қаласы, Алтын Холл мейрамханасында өтеді. Той иелері: Шалқарбек, Бақытгүл, балалары. Келіңіздер, қуанышымызға ортақ болыңыздар.